Тәуелсіздік тәтті ұғым, қастерлеп, қадір тұту парыз. Бұл ретте еркін елдің елдігін білдіретін ескерткіштердің орны ерек. Тәуелсіз елдің символы іспеттес мұндай нысандардың бірқатарларына шолу жасауды жөн көрдік. Кескін келбетімен шаһар шырайын ашып тұрған ескерткіштер жайында тілшіміздің бейнематериалы. Шахарымыздың кескіні келіскен басты ескерткіштің бірі Керемен Жәнібек ханның тұғыры. Қазақ хандығының 550 жылдығына орай Нұрсұлтан Назарбаевтың өз ашқан болатын. Мүсіннің биіктігі 28 метр. Қазақ хандығының негізін қалаушылар 1465 жылы мемлекеттің этносаяси аумағының қалыптасуы мен нығаюына себепші болғанын атап өткен жөн. Еңселі ескерткіш егемен еліміздің басты символының бірі. Біздің президентіміз елбасы Нұрсұлтан Назарбаев Евразия жүрегіндегі Қазақстан тәуелсіздігінің қабылдаушы мұрагерлердің және ары қарай жалғастырушылардың бірі. Қазір мемлекеттік бағдарламалар өте көп. Соның ішінде осыдан 10 жыл бұрын президент арқылы пайда болған Қазақстанның мәдени мұрасы жобасын атап өтуге болады. Бұл тәуелсіздіктің 25 жылдығына арналған тәуелсіз Қазақстан монументі. Аталмыш монумент өткен жылы ашылды. Тұғырдың құрылысына 10 миллионнан астам қаржы жұмсалған. Ескерткіш қазақ халқының тәуелсіздік үшін күресін бейнелейді, дейді ғалымдар. Ал ең жоғарғы жағында шаңырақ дизайны бейнеленген. Осындай бай тарихымыз ұрпақтан ұрпаққа берілуі тиіс. Біздің музейіміз 2015 жылы Қазақ хандығының 550 жылдығын тойлау кезінде ашылды. Көне Тараз елімізде қазба жұмыстары әлі де жүргізіп жатқан бірінші археологиялық мұражай. Қазба жұмыстары кезінде табылған барлық жәдігерлер мұражай қорына беріледі. Қазір тарихи құндылықтарды насихаттау мақсатында мамандарымыз облыс аумағында жылжымалы музей жобасын ұйымдастырып жатыр. Тәуелсіздіктің символы саналатын нысандар көптің көзайымын айналғаны қуаныш, өйткені дербес елдің рухын асқақтатып тұрары ақиқат. Тараз қазір мүлде жаңарған әдемі қалаға айналып келеді. Көшеде келе жатып қай жағыңа қарасаң да жаңа ғимараттарды көреміз. Тіпті дүкендердегі қызмет көрсету сапасының деңгейі де өскен, жақсы әсер қалдырады. Осының барлығы үшін президентіміз Нұрсұлтан Назарбаевқа алғыс айту керек. Көшеде әдемі ғимараттар көбейіп жатыр. Жолдар жөнделе бастады. Жақын таныстарым жақсы жұмыста тауып жатыр. Жалпы тәуелсіздік ата-бабамыздың батырлығы мен қайсарлығының арқасында келді. Бұл барша қазақстандықтардың еңбегі. Келбет Шәмші, Шыңғыс хан, Кеңес хан, 77 News.